Қайырлы күн, қымбатты «Пайдалы арна» каналының көрермендері! Бұл арнада тек қана пайдалы ақпараттармен бөлісемін. Міндетті түрде каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздерге Дамумед қосымшасы арқылы онлайн поликлиникаға қалай тіркелуге болады, соны көрсетемін. Ол үшін Дамумед қосымшасына кіріп, астыңғы жақта «Мои данные» дегенге ауысамыз. Осы жерден «Профиль в Дамумед» деген жерге кіреміз. Астына қарай түсеміз. Астына қарай түскен кезде «Семья» деген жерде плюс деген батырманы басып, осы жерден кімді тіркейсіз, соны таңдайсыз: ұл ма, қыз ба. Және де ИИН-ін жазамыз, аты жөнін толығымен жазамыз, туған жылын, айын, күнін, барлығын жазып, астыға қарай түсеміз және де адресті толтырамыз. Адресті толтырып болғаннан кейін осы жерде «Сохранить», яғни сақтау деген кнопка бар, сол кнопканы басамыз. Осы жерден біздің тіркеу керек баламыздың барлық деректері шығады. «Сохранить» деген кнопканы басып, сақтағаннан кейін осы жерде галочка тұр, иә, белгі, соны басамыз. Баланың деректері қабылданбады, сол үшін медициналық организацияға, регистратурасына звондап айтасыз. Сол жерден сізге подтверждение береді. Содан кейін қайтадан осылай Дамумед профильге кіреміз де, жаңағы галочканы басамыз. Сол кезде баламыз тіркеледі. Егер ақпарат пайдалы болса, мен қуаныштымын. Арнаға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар, достар. Назарларыңызға көп рахмет.